Баршаға сәлем, қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қамыры керемет болып көтерілетін, жұп-жұмсақ, үлпілдек, арасы шикі болмай, жабыспайтын керемет пирожкидің рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен осы ыдысымызға 200 грамм жылы сүтімізді, 200 грамм жылы суымызды және бір жұмыртқамызды, 1 ас қасық тұз, 1 ас қасық қант, онан соң 1 ас қасық ашытқы және 2 ас қасық қаймағымызды салып, оның үстінен ерітілген 50 грамм сары майымызды қосамыз да жақсылап араластырып аламыз. Ішіндегі массамыз толық ерісін. Сосын үстінен ұнымызды салып, жақсылап қамыр жасаймыз. Қамырымызды жақсылап жұмсақ етіп жасау қажет. Қолға жабыспайтындай қамыр болу қажет. Міне, енді қамырымыздың үстінен 1 ас қасық пісте майды құямыз да 1 сағат, 1,5 сағатқа бетін жауып қойып қоямыз жылы жерге. Қамырымыз көтеріліп дайын болғанша ішіне салмасын дайындаймыз. Ол үшін 2 пиязымызды алып, майдалап тураймыз жақсылап және қызып тұрған майымызға салып, қызартып қуырып аламыз. Пиязымыздың үстінен аздаған тұз саламыз және жақсылап қызартып қуырамыз. Ал енді дайын болған картоптың үстінен пиязымызды салып, дәміне қарай тұз, қызыл бұрыш, қара бұрыш салып, жақсылап езіп, дайындап аламыз. Міне, салмамыз да дайын, қамырымыз да керемет болып көтеріліпті. Ал енді қамырымызды бөліктерге бөліп аламыз. Ол үшін мен осы ыдысқа кішкене пісте майды құйдым да, жақсылап майлап шықтым. Ал енді қамырымызды шетінен бөліктерге бөле отыра, дәл осылай домалақ формасында орналастырып шығамыз. Дәл осылай барлығы біркелкі формада болуы қажет. Міне, барлығын орналастырып болдық. Сосын үстінен матамызды жауып, жарты сағатқа тындырып қоямыз. Ал енді бүге бастаймыз. Ол үшін келесі ыдысты жақсылап майлап аламын да, алғашқы орналасқан қамырдан шетінен бастап бүге бастаймын. Міне, дәл осылай қолдарыңызбен жайып, салмасын салып, осылай түйіп қоясыздар. Дәл осылай барлығын біркелкі етіп, бір формада бүгіп шығасыздар. Өте дәмді шығады, қыздар. Сіздер де дәл осы рецептімен жасап көріңіздер. Бір жасағаннан-ақ керемет болып шығады. Ал менде салмасы кішкене жетпей қалды. Мен қалған бөліктерін бауырсақ, яғни тоқаш етіп пісіріп ала саламын. Осылай үстін кішкене басып шығамын да, міне дайын, қыздар. Ал енді пісіреміз. Ол үшін қызған табамызға пісте майды құйып, жақсылап қыздырып аламыз. Міне осылай кезекпен орналастырып, майымыздың үстінен салып шығамыз. Біркелкі етіп, тығыз етіп орналастырамын, себебі бір-бірімен алмасып, аударылып кетпейді. Міне қыздар, керемет болып шығады. Қып-қызыл, әдемі болып көтеріледі, үлпілдек болып. Міне осылай өте әдемі болып шығады. Мен барлығын осылай майға қуырып аламын, өйткені балалар осылай майда қуырылған пирожкиді жақсы көреді. Ал енді келесі бөліктерін тағы да бір айналдыра салып шығып, оларды да әдемі етіп қызартып қуырып аламыз. Ал енді артынан тоқашымызды пісіреміз. Дәл осы рецептімен тоқашты да, шелпекті де осы рецепті бойынша жасаймын. Дәмі деген өте керемет болады және күшті болып көтеріліп шығады. Дәл осылай барлығын біркелкі етіп пісіріп аламыз. Міне барлығы дайын, қыздар. Өте керемет болып шықты. Дәмі де, түсі де өте әдемі. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Видео ұнаған болса, Гүлнұр Ақберді каналына тіркеліп, маған пікір жазуды және лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.